көптеген оқушылар менен сұрайды, шетелдік жоғарғы оқу орнында оқу үлкен жетістік пе деп. Әрине, ол мен үшін ең үлкен жетістіктердің бірі. Себебі, біріншіден бұл менің балалық арманым болды, екіншіден уақыт өте келе нағыз мақсатқа айналған дүние болғандықтан мен үшін аса маңызы зор жетістіктердің бірі болып саналады. Емтиханнан жоғарғы балды жинау немесе мектептегі өмірде белсенді болып араласудан бөлек, ол ең бастысы сол мақсатты айқындап алу және сол мақсатқа жету үшін нақты жоспарды қою, сенімділік, батылдық және тәуекелге бел буу қасиеттеріңіз өте маңызды. Здравствуйте. Я Камила Махмудова, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент. Благодаря фундаменту, который я получила в школе, в настоящее время у меня не только хорошая академическая успеваемость, но также я являюсь социально активным участником клуба «Enactus» и создала свой социальный проект. My name is Mildred Atenva, and I'm a graduate of Nazarbayev Intellectual School 2016. Due to the hard work of school staff, now I'm in a dream university. Here I have a high academic performance, so it means that it helps to enter the School of Science and Technology, where I can be a doctor. Здравствуйте, меня зовут Иркан Мадина. Я выпускница Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент 2016 года. В данный момент я обучаюсь в Назарбаев университете на факультете биологических наук. Буквально через месяц я собираюсь стать волонтером на международной выставке «Экспо-2017». Привет всем, меня зовут Байтан Багдаулет. Я учусь в Кеннинг колледж. Я учу экономику и политическую науку. Мне здесь очень нравится, люди очень добрые, приветливые. И также, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить школу за все эти возможности. Мен Шахлик Жанетке, Шымкент қаласы химия-биология бақытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 2016 жылғы түлегімін. Дәл қазір өзім армандағанындай Назарбаев университетінің студенті, мұғалімдерге, мектеп әкімшілігіне айтар алғысым өте көп. Біз қазір университеттің белсенді де және білімді студенттеріміз деп айталамыз. Мен Джесса Зерке, Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 2016 жылғы түлегімін. Мен қазіргі таңда Назарбаев университетінде білім алдым. Мектепте дамытқан көшбасшылық қасиеттерінің арқасында Номад дебат клубының белсенді мүшесі атандым. Я Жасур Мирусманов, выпускник Назарбаев интеллектуальной школы города Шымкент, химико-биологического направления 2016 года. Благодаря навыкам и знаниям, которые я получил в школе, сейчас я учусь в Назарбаев университете на специализации биологии. Я Уналтая Айшель Ергалиевна, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент. Благодаря глубоким знаниям по химии, биологии и математике я поступила в Назарбаев университет. Я смогла стать членом сборной команды по чилитингу. В вулканском учете являемся второй лучшей командой по чилитингу. Я Сабардина, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент. В данный момент обучаюсь Назарбаев университете на специализации в биологии. Благодаря навыкам, которые дала мне школа по предметам как биология, химия и математика, сейчас я успешно завершаю эту программу. Здравствуйте, меня зовут Сисимбаева Яна. Я выпускница 2016 года Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент. В данный момент я обучаюсь в Пусанском национальном университете на факультете Nano Energy Engineering. Я очень благодарна своей школе за то, что она мне предоставила такую возможность обучения за рубежом. Я Тулеген Аружан Алихановна, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент 2016 года. Благодаря навыкам, такие как критический анализ и мышление, я поступила в Назарбаев университет. В данный момент я обучаюсь на Humanities and Social Sciences. Мен Оразхан Рысқұлы, Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 2016 жылғы түлегімін. Қазір білімімді Назарбаев университетінде жалғастырудамын. Өмір бойы білім алу өте маңызды және Қазақстанның болашағы жастардың қолында.